Орта толысының қымбатты көрермендері, қайырлы таң, алда Наурыз мерекесі келе жатыр. Біз бүгінгі шығарылымды қазақтың ұлттық тағамдарын насихаттау үшін, міне өздеріңізде білесіздер, Наурызды 10 күн қатарынан тойлаймыз. Соның бірі, міне бүгінгі күнді біз ұлттық тағамдарымызға арнап отырмыз. Студияға арнайы жеті шаңырақ ұлттық тағамдар мейрамханасынан да қонақтар шақырттық. Қош келдіңіздер. Бізде жеті шаңырақ ұлттық тағамдар мейрамханасының басшысы Бауыржан Талғатұлы қонаққа келіп отыр. Және сондай-ақ бізде қазір студиямызда Наурыз көжені дайындау жасау жолымен бөлісетін болады Мұхаммедәли Тілеуов, шеф аспаз, иә? Жас шеф аспаз. Бар болғаны жасы білуімше 20-дасың, иә? 21 жаста. 21 жаста. Қош келдіңіздер. Көңіл-күйлеріңіз қалай мерекелік? Иә, мерекелік көңіл-күйіміз өте жақсы. Алдағы қазақтың төл мерекесі Наурыз мейрамына дайындығымыз өте жоғары деңгейде жүріп жатыр. Соған байланысты бізде жеті шаңырақ мейрамханамызда 21-не салт-дәстүр орталығымен бірлесіп іс шара өткізіп жатырмыз. Ескі ұмытылған тағамдарды дәріптейтін және де ұлттық тағамдарды дәріптейтін мейрамханалармен бірігіп енді біздің Шымкенттегі нөмірі бірінші деп айтуға болады, ұлттық тағамдар дайындайтын мейрамхана. Енді жалпы қазақта 200-ден аса тағам түрі дайындалады. Сіздердің мейрамханаларыңызда қанша тағам түрі дайындалады негізі қазақи? Бізде өте көп қазақи нақышта дайындалатын тағамдарымыз, ұлттық тағамымыз бешбармақ, жаңағы қуырдағымыз бар, түрлі кәуаптарымыз, нарын, өзіміздің арнайы осы қазақша нақышта дайындалған сорпамыз бар, Қазақстан суп деп аталады. Оның ішінде айта кететін жағдай, қазыға қайналған сорпасы, жаңағы ішіне құрт қосылады, қазы жаямен. Жақсы, иә, керемет. Қазір бағдарлама барысында болған ерекше тоқталатын боламыз, себебі біз қазір Наурыз көжені дайындалу жолымен де бөлісеміз көрермендермен, иә. Ал енді осы тұста өзіңізге, Бауыржан мырза, жалпы жеті шаңырақ мейрамханасының қызмет көрсету сапасы жайлы айтып өтсек, несімен ерекшеленеді, сол туралы өзіңіз тоқталып өтсеңіз. Иә, жеті шаңырақ мейрамханасы бізде қызмет көрсету сапасы өте жоғары. Бізде неге ұлттық тағамдарға емес тек қана емес, және басқа да еуропалық шығыс, иә, еуропалық шығыс, итальян тағамдары да бар. Яғни қазақ мейрамханасына тек қазақ емес басқа тағамдарды да қосқанбыз. Біздің жеті шаңырақ мейрамханасының көп келушілері, жиі қонақтарымыз, ең басы біздің бауырсақтарымыз бар, бешбармақтарымыз бар, жылқы етін дайындалған қуырдақтар және де басқа да тіске басарларға көп келеді. Өзіміздің тұрақты тұтынушыларымыз бар. Ұлттық тағамдарымызға сұраныс жоғары дейсіз ғой, иә. Енді білуімше өздеріңізде жаңағы жеті киіз үй тігілген, қалада мұндай мейрамханалардың жаңағыдай аз деп айтуға болады ғой, иә. Бірегей өздеріңіз сіздер. Жалпы бұл идея қайдан келді, мұндай мейрамхананы? Бұл идея бірінші өзім әкем Талғат, сол кісінің идеясы. Бұл былайша айтқанда отбасылық бизнес. Баста сол кісінің идеясы болған жеті шаңырақ тігу. Жеті шаңырақ дегеніміз ол жеті киіз үй. Біздің жеті киіз үйіміз бар. Ол киіз үйлердің барлығы әрқайсының өзінің тарихы бар. Әр өз өңірден келген, Тараз өңірінен, Қызылорда облысынан келген, Шымкент қаласының көне ескек киіз үйлерін тігіп, реставрация жасап, жаңартып, яғни сол ескі дүниені қазаққа қазір дәріптеп жатырмыз. Өйткені қазақ салт-дәстүрі, қазақ үйі ұмытылып жатыр қазір уақытта, сол салт-дәстүрді қайтадан жаңғыртсақ деген ойдамыз. Біздің ерекшелігіміз сода, жеті шаңырақ мейрамханасы, жеті киіз үйіміз бар. Және де ол жеті шаңырақ мейрамханасына келген кезде өзіңіздің, бізде көп апаларымыз келеді, өзінің көне көздерін көріп кетеді, есіне түсіп кетеді, жас шағын, балалық шағын еске түсіреді келіп. Яғни бір апаларды болды, келіп кереген ұстап жылап алған, ішінде отырып, шығыс келмей біраз отырып алған апаларымыз болды. Қымыз қымыраннан ішіп. Бұл айтқанда бұл біздің ата бабамыздың көзі. Барынша киіз үйді насихаттау мақсатында, әр киіз үйдің өзінің ерекшелігі бар. Мысалға біздің төрт киіз үйімізде сәл современный жаңартылған түрде, заманауи түрде диван қойғанбыз ішіне, ал қалған үш киіз үйімізде, яғни жер стол өзіміздің дізе бүгіп отырып,
демалып, ұлттық тағамдарымыздан дәм татуға болады дейсіз. Ұлттық тағамдарымыздан дәм татуға болады дейсіз. Керемет, иә. Қазір өзіңізге де қайта ораламыз. Енді осы тұста Мұхаммед Али, айта қойшы, енді сені жас аспаз ретінде біз студияға шақырып отырмыз, иә. Әдетте айтып жатады ғой, ер адамдардың қолынан дайындалған тағам дәмді болады дейді. Бұл пікірмен өзің қалай келісесің бе? Иә, мен келісемін. Ендеше бізге бүгін Наурыз көженің өзіңнің рецептің бойынша жасалу жолын, иә, таныстырып өтсең көрермендерге. Енді әрбір отбасы Наурыз көжесіз Наурызды атап өтпейтіні белгілі. Осы тұста сенің мынау жеті шаңырақ мейрамханасының Наурыз көжесінің ерекшелігі қандай? Айта кететін жағдай, біздің жеті шаңырақ мейрамханасының Наурыз көжесінің ерекшелігі. Енді Наурыз көженің арнайы дайындалатын рецепті жоқ. Әр көшенің өзінің Наурыз көжесі болады. Әр үйдің, әр отбасының өзінің Наурыз көжесі бар. Бізде ерекшеліктері Наурыз көжемізге қосылатын дағамдар, бір көрсете кетейін. Арнайы қосылатын фасоль, жүгері, жүгерінің екі түрінен қосылады дәм дақылды. Қазы, жылқының сүрленген, бидайымыз бар, ловия, қатық. Осы жеті түрлі қоспадан біз Наурыз көжесін дайындаймыз. Енді уақыттың тапшылығына байланысты біз осылай көрсетіп, одан кейін дайын өнімді алдарыңызға қойып отырмыз. Жалпы осы тұста айта кетсең, бұл аспазшы болуға қанша жастан келдің? Аспазшылыққа 16 жасымнан бастап келдім. Бала күнінде енді 7-ші сыныптардың арасында ауылда үйде апамыз, атамызға тамақ дайындаймыз, үйдеміз, сол кезде қызығушылық болатын. Сонымен одан кейін талай ойлар өзгерді, арма мақсаттар өзгерді. Бірақ қайтадан айналып келіп 16 жасымнан бастап аспазшылыққа келдім. Басында өзім даяршы болып жұмыс жасағам. Сол жақтан енді жаңағы асханамызды көріп, істеп жатқан тағамдарды көріп, қызығушылық пайда болды қайтадан. Сонымен өзіміздің көршілес мемлекет өзбек ұлтының ұлттық тағамдарын меңгеріп келдім. Және де бір ғана қазақи тағамдар емес, еуропалық, қытайлық, итальяндық және грузиндік тағамдардың бәрін меңгергем. Енді өзің қанша тағам дайындауды білесің? Санап үлгердің бе? Санап үлгерген жоқпын. Иә, шексіз дейсің ғой. Ендеше өзіңнің ең алғашқы дайындаған тағамың есіңде ме? Мен ең бірінші дайындаған тағам пицца дайындаған, ең бірінші. Ең бірінші пиццадан басталған. Оны өзі жаңа 16 жасында қызығушылық басталғанда өзім даяршымын, бірақ ол кезде қызығушылық артты. Сосын өзіміздің жаңағы шеф-поварымыз бар асханада, сонымен келісе отырып өзім бір дайындап көрейін, ары қарай қалай болады екен, мен қызығушылығым осында қызығып тұрмын деп содан басталды негізі. Ең бірінші пицца дайындадық, одан кейін европейский кухня, стейктер, неше түрлі тағамдар, одан кейін өзбек ұлтының плов дейді ғой, ұлттық тағамдар, палауын, одан кейін түрлі-түрлі тағамдар. Осылай қарапайым аспаздан, иә, кәсіби аспаз ретінде қазір мейрамхананың өзің шеф аспазшысысың. Бұндай дәрежеге көтерілуге қандай этаптардан өттік? Бұл дәрежеге жету үшін енді көп жұмыс істедім. Шымкент қаласында 7-8 мейрамханаларда жұмыс істедім. Басында барлығымыз көмекші болып, аспаздардың көмекшісі болып. Жеті шаңыраққа қалай келдің? Жеті шаңыраққа осы айтайдан жағдай Бауыржан ағамызбен осыдан бір жыл бұрын таныстық. Бір жыл алдын танысып, жаңағы ол өзі құрылыс болып отқан біздің мейрамханамызда. Құрылыстың арасында жүріп, сонымен келдім. Иә, жақсы. Сізден өздеріңіз жаңағы мейрамханаға қызметкерлерді қабылдаудан не нәрсеге ең басты назар аударасыздар? Ең бастысы ұқыптылық, тазалық әрине және жауапкершілік. Одан кейінгі бізге тән нәрсе ол сыпайылық. Барлық қыздың сыпайылығы, келбетіне қараймыз, жұмыс сапасына қараймыз. Сондықтан сынақ мерзімінен өтіп, ол кісілерді жұмысқа алып, ары қарай өзіміз жетпеген жерін өзіміз тәрбиелейміз, үйретеміз, көрсетеміз, сөйтіп жоғары деңгейде қызмет атқаруына атсалысамыз. Жақсы, енді өздеріңіз енді жеті шаңырақтың жалпы алдағы жоспарлары туралы, Наурызға мерекеге дайындықтары қалай, оның үстіне сіздерде де бір қандай да бір жеңілдіктер болатын шығар, біздің мереке қарсаңында біз қала тұрғындарына.
Осы туралы айтып өтсеңіз. Иә, 21 наурыз күні салт-дәстүр орталығы мен қазақтың ұмытылып бара жатқан тағамдарын дәстүрлеу мақсатында бізде мейрамханамыз іс-шара өткіземіз. Иә, оны айтып өттік. Осылармен бірге іс-шара өткіземіз. Яғни 20-сы, 21-і, 22-сі, 23-і аралығында бізде мейрамханамыз келіп, қазақтың наурыз көжесінен бір кесе сұрап, негізі бауырсақпен қонақ болсаңыз болады. Наурыз көжемен бауырсақ сол үш күн мейрам аралығында, қазақтың өзіміздің мейрам аралығында тегін беріледі. Иә, біздің көрмедерімізді шақырайық ендеше, иә, жеті шаңыраққа. Иә, әрине. Жеті шаңырақ мейрамханасына келіңіздер. Наурыз мерекесінде сіздерді қуана қарсы аламыз. Осы қазақтың төрісусыны Наурыз көжесімен барлықтарыңызды бөлісеміз, барлықтарыңызға ұсынамыз. Және де бауырсақпен иә, сыйға беріледі дейсіз ғой. Иә, сыйға беріледі. Ендеше Мұхаммедәлі, өзің жаңағы көжеңнен дәм татқым келіп отыр. Енді өзіңнің қолынан дайындалған, иә, маған құйып берсең, дәмін татып көрсек, бағасын берсек. Қатып араластырамыз. Иә. Бізде түсіндіріп өтсең, иә, қазір мұнда 6 өнім барлығы қосылған. Соңында қатықты қосу керек, иә? Соңында қатық. Ал енді Бауыржан мырза, өзіңіз айта отырыңыз, иә, құйып бергенше, жалпы карантин уақытында өздеріңіз қалай жұмыс істедіңіздер, қаз қалай жұмыс істеп жатырсыздар? Негізі карантин уақытында бұл еліміз келген індетке байланысты, мен ойлаймын, жалғыз біз емес, барлық мейрамханалар дағдарыс үстінде болды. Барлық мейрамханаларға ауыр тиді. Тек қана мейрамхана емес, барлық кәсіпорны, барлық қазақ халқына, тек қазақ халқы деп емес, барлық бүкіл әлемге, бүкіл әлемге ауыр тиген сыналар. Және де бұл дерттен ертерек айырылып, ертерек аспанымыз ашық болсын. Және де карантин уақытында қаулыға байланысты жұмыс істетпеген кездер болды. Істеткен кездер болды. Сол уақыт аралығында қолдан келгенше жеткізіп беру қызметін айналыстық. Жеткізіп беру, иә? Иә, үйге жеткізіп беру қызметін айналыстық. Ашылғаннан бастап толыққанды жұмыс жасай бастадық. Жақсы, иә. Ендеше қан дамын татып көрейік, иә, өзіңіз алып отырыңыз. Керемет дәмі. Қолыңыз дертіп көрмесін. Енді біз енді нәзік жандылардың қолынан дайындалған наурыз көжені ішіп үйреніп қалғанбыз. Өзіңіздің қолыңыздан алғаш рет дәм татып отырмын. Рахмет, қолыңыз дертіп көрмесін деймін. Енді өздеріңіздің біздің көрермендерге айтар жылы лебіздеріңіз болса, эфирді пайдаланып. Қазақ халқын бүгінгі жетіп келген наурыз мерекесімен құттықтаймын. Барлықтарымыз аман болайық, еліміз аман, жұртымыз тыныш болайық. Мына бәлекеттен, мына аурудан қазақ халқы ауырмасын, аман есен сауығып кетсін. Барлығымызға тілерім, несібеміз мол болсын, бәріміз бақытты болайық, қазақ халқы аман болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бәріміз тілеріміз. Наурыздан наурызға аман есен жете берейік. Иә, наурыздан наурызға аман есен жете берейік. Мұхаммедәлі, енді өзіңнің тілегің болса. Ал қазақ еліне айтарым, осы келіп жеткен қазақтың төл мерекесі, жаңа жылымыз құтты болсын. Әрбір қазақ еліне отбасыларына амандық пен ынтымақ береке кірсін. Ол соң болып, ақмол болсын. Осы індеттен қазақ елі осы індеттен ауырмасын. Отбасыларыңызға береке, үйлеріңізге ынтымақ кіре берсін. Жақсы, иә, рахмет. Енді өздеріңіздің уақыт бөліп, иә, студияға сұхбатқа келгендеріңіз үшін рахмет айтамын. Жалпы хабарландыру ретінде айтып өтейік, 21 наурыз күні, иә, жеті шаңырақта қонақ болсаңыздар болады. Ұлттық тағамдарымыздан дәм татып, наурызды көңілді атап өтсеңіздер болады. Соған шақырамыз. Біздің бағдарламамыз осымен аяқталды.